Шармауданында шағын және орта бизнес нысандарына немесе өз ісін жаңадан ашамын деушілерге мемлекеттік бағдарламалардың шарттарын түсіндіру бойынша семинар кеңес өтті. Жиынға Абай облысының кәсіпкерлік ауыл шаруашылығы басқармасы, аграрлық несие корпорациясы, даму қоры және банк өкілдері қатысты. Өз кәсібін ашамын деушілерге мемлекеттік қолдаулар көп. Ниет білдіргендерге түрлі бағдарламалар арқылы жеңілдетілген несие де қарастырылған. Осыған орай Жармауданның орталығы Қалбатауда шағын және орта бизнес субъектілерден немесе өз ісін жаңадан ашамын деушілерге мемлекеттік бағдарламалардың шарттарын түсіндіру бойынша семинар кеңес өтті. Кездесудің басты мақсаты кәсіпкерлерге бағдарламалардағы өзгерістер мен мүмкіншіліктерін түсіндіру. Мамандар жиналғандарды мемлекеттік бағдарламалар туралы ақпараттандырып, жекелей қабылдап, тиісті сұрақтарына жауап берді. Әрине, кәсіпкерлердің белсенділігі өте қатты Абай облысы бойынша. Біздің қосылып отқан бағдарламалар да, оған бөлініп отқан қаржыландыру көздері де өте көп. Сондықтан да өте белсенді кәсіпкерлер біздің жаңағы жеке телефондарымызды жазып алып қалып, шығып документтерді тапсырып, қарастырылып жатыр. Оның бәрі жасалуда. Бізде Абай облысына 1 400 000 гранттар бар, қайтарымсыз. 5 миллионды гранттар бар, 2,5%-бен берілетін кредиттер бар, 5 миллион теңгеге дейін, 7-10%-ға берілетін 1,5 миллиардқа шейін кредиттер бар, және де ауыл шаруашылығына берілетін 6-7%-пен кредиттер бар. Оларда үлкен суммаға 5 миллиард, 1 миллиардқа шейін беріледі. Сондықтан да бағдарламалар әр кәсіпкерге бейімделген. Абай облысы бойынша кәсіпкерлердің саны жыл сайын артып келеді. Бүгінде аймағымызда 52 мыңнан астам кәсіпкер өз ісін дөңгелетіп отыр. Солардың бірі Тоғжан Айтқажан. Ол даму қоры арқылы ұлттық жоба бағдарламасымен 65 миллионға жуық қаражатты 5 жыл мерзімге алған. Қазір ғимарат салып, мейрамхана, караоке бар, супермаркет ашып, өз кәсібін дамытып келеді. Қалбатауда кәсібім 2013 жылдан бастап қызмет жасап жатырмыз. 2022 жылы даму қолдауы арқылы осы 2-этаждық ғимарат салдып, дамудан кредит алып, жай ғана жұмыс жүргізе алмаймын деген ол мүмкін емес нәрсе. Қолдауы арқылы бәрін істеуге болады, тек қана өзіңіздің жаңағы алдыңызға қойған мақсатыңыз болса, іске асыруға болады. Үкіметтен үлкен көмек көрсетілді. Шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік мол. Мемлекеттік бағдарламалардың жолын білу керек. Ауылды жерлердегі кәсіпкерлік қарқын алса, қалада білім алып жатқан жастардың ауылға баруына және сол жерді көркейтуіне үлкен үлес болар еді. Осыны мақсат еткен көшпелі семинар кеңес алдағы уақытта Абай облысының әр ауданда жалғасын табады. Аслан Етіспаев, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.